Оңтүстік Кореядағы жас өспірімдер олимпиадасында жүлделі болып, көк туымызды желбіреткен шорт-трекші Полина Амельчук елге оралды. Спортшыны Елорда әуежайынан қарсы алуға әріптесім Асылбек Данияр барған еді. Қазір тілшіміз студиямен тікелей байланысқа шықты. Асылбек, сөз сізде. Кешір әріптес, Канвондағы 4-ші қысқы жас өспірімдер олимпиадасында ел намысын асқақтатқан және елімізге 2-ші жүлдені салған шорт-трекші Полина Амельчук қазір келіп қонды. Мұнда жалпы ұлттық құраманың шорт-трекшілері де бар. Құрамда біздің спортшымыз шорт-трекпен 1000 метр қашықта жарыста мәресінің 3-ші болып кесіп, қола медальға ие болған еді. Ал алтын мен күміс Қытай атлеттерінің қоржынында кетті. Жалпы шорт-трек Қазақстан қысқы жасөспірімдер олимпиадасында жүлде алған спорттың 5-ші түрі. Осыған дейін биатлон, шаңғымен жарыс, мәнерлеп сырғанау мен шаңғымен тұғырдан секіруде атлеттеріміз тұғыр биігінен көрінген еді. Енді спортшымызға көрсетіліп жатқан құрметті өздеріңіз көріп жатсыздар. Енді барынша сән салтанатымен қарсы алды. Енді айта кететін жайт, мұндағы спортшыларымыздың енді ұлттық сезім атты флешмобында қолдап жатқанын көруге болады. Өйткені әрқайсының басында қазақтың тақиясын байқауға болады. Енді мұнда тек қана спортшылардан бөлек олардың жанкүйерлері, спорт саңлақтары да бар. Енді қолдауды өздеріңіз көріп тұрсыздар. Атмосферада енді қазір студияға сезіліп жатқан болар. Енді бұл жасөспірімдер олимпиадасы 1-ші ақпанға дейін жалғасатын болады. Бұл жарысты енді сенсациялық жарыс деп айтсақ болады. Өйткені жасөспірімдер олимпиадасында осы қысқы спорт түрлері бойынша ел қоржынына алғашқы алтын медаль түсті. Әзірге қоржында 1 алтын, 2 қола медаль бар. Оның соңғысын бүгін хоккейшілеріміз салған болады. Ал ертең спортшыларымыз конькимен жарыста мас тартта бақ сынайтын болады. Одан бөлек фристайл могулдан 2 спортшымыз жүлдеге таласуға барын салады. Студия. Көп рахмет, Асылбек. Жеңісті күндеріміз көп болсын.